армысыздар құрметті достар бүгін сіздермен ипотекалық дәрігер рүстем бүгінгі тақырып маңызды тақырыптардың бірі яғни ә, банктер яғни оның ішінде отбасы банкі қандай кепіл зат түрлерін қабылдайды яғни бұл тақырып бойынша көптеген оқырмандарым сұраған болатын рүстем жаңағы бақытты отбасы бойынша қандай үйлерді алуға болады шаңырақпен қандай үйлерді алуға болады олардың жылдары олардың жаңағы құрылыс материалдары қандай болу керек деген сияқты өте көп сұрақтар болды сонымен достар қабыл ең бірінші отбасы банкі банк шотында жатқан жаңағы алғашқы жарналарыңызды кепіл ретінде қабылдайтын болады екінші жылжымайтын мүліктер олардың түрлері яғни сіз ең бірінші мысалы жер алып міне жер алып үй салам десеңіз ол жердің мақсаты ижс немесе лпх болу керек достар яғни жердің форма двасы болады акт на земельный участок деген болады сол жерде прямо жазылып тұрады назначениясы ижс немесе лпх яғни индивидуальный жилищное строительство или личный подсобное хозяйство деп бөлінетін болады көрдіңіздер да ал егер ол дачный участок болса оны алуға болмайды екінші достар пәтерлерге келетін болсақ пәтерлер олардың қабырғалары яғни пәтерлердің қабырғалары кірпіш яғни кәдімгі қызыл кірпіштен темір бетон цемент негізіндегі блоктардан тас блоктардан тұратын болса үйдің жасы 60 жастан аспауы керек міне алпыс жастан яғни қазір 2021, мысалы 2021 минус жиырма 60 жас деп көрдіңіздер ма и қанша қай жыл шығады сол жылдан бастап жоғарғыларды ала бересіздер басқа жаңағы басқа қалғандары елу жастан аспау керек көрдіңіздер да достар міне мына материалдары қандай болу керек оны жазып сақтап алыңыздар бұны қалай білеміз деген сұрақ туындауы мүмкін яғни үйдің техпаспорты деген болады техпаспорты сол техпаспортта материалдары қандай сол жазылатын болады достар сол жаңағы техпаспортке қарасаңыздар қандай материалман салынғаны сол а, айқын жазылып тұратын болады екінші достар мысалы сіз бірінші нарықтан үй алайын деп жатсыз отбасы банк арқылы сіздер егер сізде қосымша жаңағы ә, мүлік ретінде қосымша кепіл ретінде коммерциялық жылжымайтын мүлікті қоюға болады көрдіңіздер да яғни алматы астана шымкент семей қалалары облыс орталықтарында ол коммерциялық жылжымайтын мүліктің жаңағы максималды шаршы метрі 500 квадрат метрден аспауы керек яғни коммерция осы қалаларда ғана қабылданады яғни ол кеңсе болуы мүмкін офистар дүкен болуы мүмкін қандай да бір помещениелар болуы мүмкін да бірақ ол склад болмау керек достар қойма емес міне көрдіңіздер да сіз алғашқы нарықтан үй алып ол үй салынып жатыр ол үйдің жаңа фгжс ә, қазіргі кжк яғни мемлекеттен гарантиясы жоқ болса осы коммерциялық жылжымайтын мүлікті қоюға болады екіншісі меншік құқығы деп аталады яғни о уақытша кепілдік болуы ол қандай жағдайда достар мысалы ә, отбасы банкімен келісімшартқа отырған құрылыс компанияларында мысалы үйлерде бұрынғы фгжс иә например қазіргі қазақстан жилищный компаниясының гарантиясы болса яғни кепілдігі болса сіз салынып жатқан үйді осындай гарантиямен ала аласыздар ешқандай басқа қосымша кепіл қоймай көрдіңіздер да ары қартай ә, жеке тұлғаның кепілі ретінде де ө, отбасы банкінен үш ә, миллионға дейін қарыз алуға болады мысалы сіз үш миллион салдыңыз банк сізге 3 миллионды жеке тұлғаның кепілді яғни yani гарант болады жеке тұлға сізге яғни yani, қандай да бір пәтерді немесе қандай да бір коммерциялық помещені жоқ болса яғни yani сізге басқа бір бөтен жеке адам гарант болады яғни займ түрлері деген ә, сонымен қатар менің осы YouTube каналымда ә, заемщик ә, созаемщик гарант деген бар сол видеоны көрсеңіздер осы жеке тұлғаның гарант жаңағы кепілді ретінде дегенді түсінетін боласыздар достар ары қаратай тұрғын үйлер яғни жеке жаңағы жер үйлер егер олардың қабырғалары кірпіш цемент және тас блоктардан ә, жаңағы мына пәтерлер сияқты сондайдан тұратын болса оның жасы 60 жылдан аспау керек ә, ары мысалы бетон немесе бетон негізіндегі тақталар гипсоблок шпал жаңағы да сондайлардан тұратын болса блок деген сияқты елу жылдан аспау керек жер үйдің ары сүрек ағаштан тақтайшалар ағаш бетон мынау арбалиттен жасалған болса жер үйдің жасы 30 жылдан аспаған болу керек міне достар да отыз жылдан аспау керек саман кірпіш жаңағы шикі кірпіштен салынған болса жиырма жылдан аспау керек сонымен қатар достар мынау жер үйлер ә, отбасы банкінде зона кредитования деген ұғым бар яғни жаңағы ә, отбасы банкі кредит беретін зонаға кіретін болу керек оны сіздер 300 жүз колл центр нөміріне звондап немесе өзіңіздің кеңесшіге звондап біле аласыздар яғни мысалы астана қаласында мысалы ә, қосшыдан жер үй алуға болады қояндыдан деген сияқты жібек жолы астраханка деген сияқты сондай маңында көрдіңіз ба ал одан түкпей мысалы там үш жүз километр бес жүз километр бір ауылдар болса ол зона кредитованияға кірмеуі мүмкін көрдіңіздер да сондықтан оны өзіңіздің кеңесшіден біліп аласыздар сонымен қатар мына жер үй алатын кезде мына жердің ол жер үйдің мына жері ижс немесе лпх болу керек яғни сіз дачадан ондай жер үй ала алмайсыздар яғни отбасы банкі тағы да қандай үйлерді қабылдамайды достар қазір сіздердің экрандарыңызға көрсетемін мына жерде қамыстан салынған үйді қабылдамайды ә, сонымен қатар жаңа дсп дейді осп дейді содан салынған үйді қабылдамайды ә, сонымен қатар жаңағы жаңа үйдің қасында прямо сіз алатын пәтердің қасында жаңағы э, скотомогильник дейді ғой жаңағы мал жаңағы нететін орындар болса ол жерден қабылдамайды сонымен қатар жаңағы бір үйдің маңында жаңағы бейіт жаңағы э, мола орналасқан болса э, сол үйлерді кепілдікке қабылдамайды тағы да достар сонымен қоса егер сіз алатын үйдің мысалы жаңа көшесі немесе көшенің нөмірі немесе көшенің атауы үйдің нөмірі сондай нелер жоқ болса ол үйді кепіл зат ретінде қабылдамайды міне құрметті достар яғни дәл осы кепілзат түрлерін отбасы банкі қабылдайды яғни сіз бақытты отбасына қатысам десеңіз міне пәтерлер аламын десеңіз міне мынандай ә, болады жер үй тұрғын үй аламын десеңіздер міне жаңа материалдарына қарайып осылай жас ерекшелігін анықтай аласыздар келесі видеода достар мен сіздерге осы үйлердің қандай документтері болу керек яғни алғашқы нарықтың қандай документі болу керек екінші нарықтағы үйлердің жер үйлердің қандай документтері болу керек соның тізімін көрсететін боламын бүгінгі тақырып осы қолданыңыздар менің каналыма лайк басыңыздар достарыңызбен бөлісіңіздер сау саламат болыңыздар